Барлықтарыңызға сәлем, каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Құрбандық хиссасының ғибраты. Қасиетті құрбан айт туралы айтылғанда, біз Ибрахим және ұлы Исмаилдың хиссасын еске аламыз. Бұл әлемдердің жаратушысы Алла Тағала қасиетті Құранда баян еткен оқиғалардан болғандықтан, онда адамзатқа үлгі боларлық көптеген өнеге мен ғибраттар бар. Құрбандық жайындағы бұл қиссада баяндалғандай, Ибрахим пайғамбар оған Алланың сәлемі болсын, көп уақыт Аллаға жалбарынып, салихалы ұрпақ тілейді. Алла Тағала сүйікті құлының дұғасын қабыл етіп, оны қартайған шағында Исмаил атты ұлымен қуантады. Уақыт зулап өтіп жатты. Көзді ашып жұмғанша Хазірет Исмаилда тепсе темір үзетін жігіт болды. Анда-санда әкесі Ибрахим келіп, екеуі бірге таудан отын таситын. Бір күні Ибрахим пайғамбар түс көреді. Кейбір деректерде бұл күннің Зүлхиджа, яғни қажылық айының 8-ші күні екендігі айтылады. Түсінде өз баласын Исмаилды Аллах Тағала жолында құрбандыққа шалып жатқандығын көреді. Әлгі түсін ертеңіне қажылық айының 9-шы Арапа күні тағы да көреді. 10-шы күні құрбан айт күні 3-ші рет тағы көреді. Сосын бұл түстің жай ғана түс емес екенін, Хақ Тағаланың әмірі екендігін айқын аңғарады. Аллах Тағала Ибрахим пайғамбарды ауыр сынаққа салған еді. Бір пайғамбардың баласын құрбан етіп шалуы әлбетте оңай емес. Сондықтан Хақ Тағала оған түсінде 3 рет аян етіп, ауыр сынаққа бойын әсте-әсте үйретеді. Хақ пайғамбар баласы Исмаилға қолыңа балта мен пышақ, жібіңді ал, тауға отын алуға барамыз деді. Осылайша екеуі жолға шықты. Жолда баласына көрген түсін айтты. Балам, бірнеше күннен бері ылғи түсімде сені құрбандыққа шалып жатқанымды көремін. Осыған сен не дейсің? Баласы ойланбастан, әкем-ау, саған қандай нәрсе әмір етілсе, соны дереу орындағаның жөн. Иншаллах, мені Хақ Тағаланың әміріне бағыну тұрғысында сабыр етушілердің қатарынан табасың деді. Исмаилдың бұл жауабынан оның Аллахтың әмірін екі етпейтін аса бағынышты құл екендігі байқалады. Ибрахим алейхиссалам зор тәуекелге барды. Баласының жауабына іштей қатты сүйсінді. Олар жолда келе жатқанда алдарынан Ібліс шығып, Ибрахим пайғамбарды аздыруға тырысты. Ол көрген түсінің шайтани түс екендігін, адам өз баласын өзі құрбандыққа шалам екен деп жолын кес-кестеді. Алайда Хақ пайғамбар оның сөздеріне құлақ аспады. Одан соң Ібліс Хазірет Исмаилды азғырып, осы күнге дейін әкесінің айдалаға анасымен бірге жалғыз тастап кеткенін, қанша жылдан соң көріссе де, баласын құрбандыққа шалып, анасын тағы да жалғыз тастамақ екендігін айтып азғырады. Исмаил Іблістің сөзіне құлақ аспастан оны қуып жіберді. Артынан 7 тас лақтырды. Қажылық кезінде шайтанға 7 тас лақтыру осының бір көрінісі еді. Хақ пайғамбар баласы екеуі Мина жеріне келді. Ибрахим баласын жатқызып, жіппен байлап, пышағымен қанша рет кеңірдектен оңды-солды тартса да, пышақ өтпей қойды. Осы кезде баласы жерге екпетінен жатып, жүзін әкесінің көрмеуін қалады. Бірақ пышақ тағы да өтпеді. Бір кездері Хақ пайғамбар елін ақиқатқа шақырғаны үшін Аллах жолында құрбан етіліп, отқа тасталған болатын. Бірақ сол от Аллах жолында болғандықтан Ибрахим пайғамбарды өртемеген еді. Осы жолы да алмастай өткір пышақ оның Аллах жолында құрбан етілген баласының мойнын кеспеді. Хақ Тағала отқа, ей от, Ибрахимге салқын әрі жайлы бол дегендей, бұл пышаққа да жұмсақ бол деп әмір еткен еді. Өйткені Аллахтың хикметі баласын құрбанға шалу емес, екеуінің ниеті мен адалдығын сынау еді. Һәм бұлардың осы сынақтан қалай мүдірмей өткен бүкіл ғаламзаттағы періштелерге көрсетіп, жер бетіне халифа жаратылуының хикметін тағы бір рет көрсетуі және қияметке дейінгі адамзатқа өнеге екендігін дәлелдемек еді. Осылайша Хақ Тағаланың хикметі мерзімі келгенде іске асты. Әкелі балалы қос пайғамбар сынақтан табыспен оралды. Осы кезде Аллахтан аян келді. Құранда «Ей Ибрахим» деп дыбыстадық. Рас түсіңді шынға шығардық. Күдіксіз ізгі іс істегендерді осылайша сынаймыз. Шын мәнінде бұл бір ашық сынақ еді. Оны бір ірі құрбандыққа ауыстырдық. Оған кейінгілердің арасында жақын даңқ қалдырдық. Саффат сүресі 104-108 аяттар деп айтылады. Хақ пайғамбар баласы екеуі осы дауысты естіп,
жан-жақтарына қарады. Олар аспаннан бір қошқарды алып түсіп келе жатқан Жебрейілді көрді. Ол Ибрахим пайғамбарға: «Мына қошқар 40 жыл жәннатта тұрды. Ал енді балаңның орнына осыны құрбан шал» деді. Осыдан кейін баласы екеуі әлгі қошқарды Аллах разылығы үшін құрбанға шалып, Хақ Тағалаға шүкіршілік етті. Хазірет Ибрахим осы оқиғадан кейін Палестинадағы әйелі Сараның қасына оралды. Ислам ғұламалары бұл хиссадан біздердің өмірімізге қажетті көптеген ғибраттар алған. Сол ғибраттарға қысқаша тоқтала кетейік. Біріншісі, Алладан бала тілегенде оның ізгі болуын сұрау. Қазақ халқында «Я Алла, бала берсең, сана бер» деп тілек тілейтін тегін емес. Жаратушыдан ұрпақ сұраған кезде оның қайырлы, ізгі болуын сұраған жөн. Ибрахим пайғамбардың дұғасына назар аударатын болсақ, «Раббым, маған ізгілерден болған бір ұл бер» деп тілеген. Екінші, әке мен бала арасындағы мейірімділік. Отбасы мүшелерінің өзара мейірімділіктің аясында қарым-қатынас жасауы отбасы бақытының негізгі кілттерінің бірі. Бұл хиссадан да отбасы мүшелерінің өзара қандай жылы қарым-қатынаста болу керектігін үйренеміз. Ибрахим пайғамбардың көрген түсін баласына жеткізген уақытта баласының: «Әкетайым, өзіңе не әмір етілсе, соны орында. Алла қаласа, мені сабырлылардың арасынан табасың» деп айтады. Демек, Ибрахим баласын еркелеткен түрде «Уа балақайым» деп атаған болса, баласы «Әкетайым» деп атаған. Үшінші, баламен ақылдасудың маңыздылығы. Қиссада Ибрахим пайғамбар көрген түсі жайлы ұлының пікірін сұрап: «Сенің түсімде бауыздағанымды көрдім. Назар аудар, қалай қарайсың?» деген сияқты айтылу арқылы үлкен ғибрат береді. Көп отбасыларда қандай да бір мәселеге қатысты шешім қабылдарда үлкендер өздері ақылдасып баланы елемей жатады. Ендеше отбасында кей мәселелерді баламен де ақылдасып отырған дұрыс. Төртінші, болашаққа қатысты істі айтқанда Алла қаласа деп айтудың маңыздылығы. Дініміздің үйрететін көркем әдептерінің бірі, мұсылман адам болашақта істерге жоспарлаған кезде әлде бір істі айтарда Алла қаласа деген сөзді айту қажет. Себебі әрбір іс Алланың қалауымен ғана жүзеге асады. Исмаил әкесіне де «Алла қаласа, мені сабырлылардан табасың» деуі осыдан. Бесінші, пайғамбарлардың түстері ақиқат. Түс әртүрлі болады. Ол иләхи, яғни жақсы түс болуы мүмкін. Бұндай түс көрген адам Алла Тағалаға мақтау айтуы керек. Екінші, шайтани, жаман түстер. Жаман түс көрген адам төсегінен тұрғанда сол жағынан 3 мәрте түкіріп, Алла Тағалаға жалбарынып, түстің жаманшылығынан сақтануын сұрайды. Әрі бұндай жаман түс көргендігі жөнінде ешкімге тіс жармағаны дұрыс. Үшінші, адамның күндізгі ой мен іс-әрекеттерінен туындаған түстер. Бұндай түстер әдетте мағынасыз болады. Ал Алла Тағала тарапынан жіберілген пайғамбарлар болса, тек иләхи, ақиқат түстерді көреді. Алтыншы ғибрат, сынақ келгенде сабыр ету. Исмаил Алла әміріне бағынған күйде әкесі Ибрахимге: «Оған Алланың сәлемі болсын, Алла қаласа, мені сабырлылардан табасың» деді. Басына түскен сынақты мұсылман адам сабырлықпен қарсы ала білуі керек. Ибрахим пайғамбар үшін де қартайғанда көрген ұлын құрбандыққа шалу әрине үлкен сынақ еді. Бірақ артынан жеңілдік беріліп, бұның бәрі ашық сынақ екендігі айтылып, оны ірі бір құрбандықпен ауыстырдық делінеді. Әрине, сынақтың ең ауыры пайғамбарларға келген. Одан соң әркімнің дәрежесіне қарай түрлі себеппен сынақтар берілуі мүмкін. Халық даналығындағы сабыр түбі сары алтын демекші, сол сынаққа сабырлық пен тақуалық танытқан пендеге соңынан міндетті түрде жеңілдік берілері сөзсіз. Қасиетті Құранда баяндалған құрбандық қиссасынан осындай мол ғибраттар аламыз. Оқиғадан Құрбан айт мерекесінің тарихын түсініп қана қоймай, бұл күндер мұсылман адам үшін Алла Тағаланы ұлықтайтын, жақындарымызбен мейірімділік пен қамқорлық көрсететін ұлы мереке екендігін түсінеміз. Алла Тағала қасиетті Құрбан айтты мүбәрак қылып, шалатын құрбандықтарымызды қабыл етіп, халқымызға амандық, елімізге береке бергей. Назарларыңызға рахмет. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.